Бұл жолғы жолдау бұрынғыдан өзгерек. Сондықтан одан халықтың күтерде көп. Бұл туралы толығырақ Қазақстан стратегиялық зерттеулер институты. Әлеуметтік саяси зерттеулер бөлімінің башысы Алуа Жолдыбалинамен тілдессек. Алуа Серікқызы, қайырлы таң. Қайырлы таң. Айтыңызшы, бұл Қасым Жомарт Тоқаевтың Қазақстан Республикасының президенті ретіндегі алғашқы жолдау болмақ, ел дамуына арналған ұзақ мерзімді жоспар болатын шынымен анық қой. Осы орайда қай салаларға ерекше екпін беріледі деп ойлайсыз? Жалпы өзіңіз бүгінгі айтылар жолданар жолдаудан не күтесіз? Енді ең алдымен атап өту керек. Қасым Жомарт Кемелұлы осы өз лауазымына тағайындалған болғаннан кейін ең алғашқы салалардың бірі өз қолына алған ол әлеуметтік сала. Сол себептен бүгінгі жолдауда бұл әлеуметтік салаға да ерекше назар аударылады деп сенімдеміз. Ол әрине әлеуметтік экономикалық дамудың негізгі бағыттарына байланысты бір тетіктерді немесе оны қарқынды күшейтудің бір амалдарын ұсынады. Екіншіден енді бұл жолдаудағы көптеген мәселелер, көптеген бағыттардың барлығын жүзеге асыратын көп жағдайда әрине мемлекеттік органдар. Сол себептен осы мемлекеттік қызметті дамытуында тағы да бір тетіктері немесе амалдары жаңа бағыттар ұсынады деп күтілудеміз. Соңғы, яғни үшіншіден соңғы бірнеше айлардың ішінде көптеген кездесулерде, баяндамаларында президент әсіресе сыбайлас жемқорлыққа байланысты көптеген мәселелерді аса ерекше назар аударатын. Сол себептен яғни бүгіндегі сыбайлас жемқорлықты, онымен күресу және оның жолдарын, негізгі амалдарын атап өтудегі күтілудеміз. Алуа Серікқызы, сөзіңіз аузыңызда, жоғарыда өзіңіз де атап өттіңіз. Жалпы Қасым Жомарт Тоқаев мемлекет басшысы болғалы аз қамтылған және көп балалы отбасылардың әлеуметтік мәселелерін шешуге көп көңіл бөлді. Тіпті біздің білуімізше, жалпы қоғамда біледі, тіпті несиелік амнистия жариялады, иә? Азаматтық қоғам мен үкімет арасында сындарлы сұхбат орнату мақсатында ұлттық кеңес құрылды. Бұл бастамаларды қоғам, жұртшылық қалай қабылдады? Жалпы, егер сіз атап өткен бастамаларға жалпы шолу жасайтын болсақ, әрине кез келген мемлекеттің халқы, әсіресе әлеуметтік көмек жағынан жағады, мемлекеттің тарапына көрсетілген көмекке өте көп жағдай мән береді. Бұл негізінен халықтың оң көзқарасын және қолдауын тапты. Жалпы бүгінде, мысалы, бүгінде сіздер білесіздер, биылғы 2010 жылдың 1 сәуірінен бастап әлеуметтік көмек көрсету және механизмдері сәл өзгертілген болатын. Соған орай бізде бүгінгі таңда 1 800 000-ға жуық адам әлеуметтік көмекпен қамтылған. Және оның ішінде көпбалалы отбасылар бар, оның ішінде жағдай мүмкіндік шектеулі азаматтар бар, сонымен қатар әлеуметтік жағдайы төмен отбасылар да қамтылған. Сол себептен бұндай іс-шаралардың барлығы әрине қолдау тауып отыр. Сонымен қатар кеше ғана бізде жаңағыдай амнистияға байланысты, несиеге байланысты бізде азаматтардың тізімі анықталды, яғни оның сомасы белгілі болды. Яғни бұл бүгіндегі жаңағыдай әлеуметтік жағдайды одан әрі жақсартудың жалпы халыққа деген үлкен қолдаудың жалпы белгісі. Сол себептен бұл әрине қоғамның тарапынан үлкен қолдау табады. Рахмет, Алуа Серікқызы, тұшымды жауаптарыңызға айтар алғысымыз шексіз. Олай болса, бүгінгі жолдауды күтейік, одан кейін нақты қандай тақырыптар қаузалған тағы да бір мәрте шолайтын боламыз. Қымбат көрермендер, естеріңізге сала кетейік, дәл қазір бізбен тікелей байланыста болған Қазақстан стратегиялық зерттеулер институты әлеуметтік саяси зерттеулер бөлімінің басшысы Алуа Жолдыбалина. Көп рахмет.